Армысыздар, тікелей эфирде көкше ақпарат, студияда Гүлмайда Нұржанқызы және сурд аудармашы Әсем Жомартқызы. Алдымен аңдатпа. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықпаев жұмыс сапарымен Целиноград ауданына келді. Толығырақ мен Абзал Азаматұлы айтамын. Енді сыбайлас жемқорлық бойынша ауыр және аса ауыр қылмыс жасағандар шартты түрде мерзімінен бұрын босатылмайды. Бұл туралы сәлден кейін мен Айсәуле Сезбек толығырақ айтамын. Елімізде құрылыс саласының қарқын алуына байланысты жылу изоляциялау бұйымдарына сұраныс артқан. Толығырақ мен Ауғанбек Манарбекұлы баяндаймын. Президент Қасым Жомарт Тоқаев, Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевты қабылдады. Спикер жолдауда айтылған мәселелерді іске асыруға бағытталған жаңа экологиялық кодекс пен техникалық реттеу туралы заңдардың қабылданғанын айтты. Мемлекет басшысы алдағы уақытта елімізде саяси және экономикалық даму бағдарламаларының жалғасатынын, басқа салалар бойынша да ауқымды жұмыстардың атқарылатынын айтып, Сенат төрағасына аталған бағыттағы заңдарды реттеуді тапсырды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевты қабылдады. Кездесуде өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы және пандемия жағдайында азаматтарды қолдауға бағытталған шаралар баяндалды. Қиындыққа қарамастан биыл аймаққа 368 миллиард теңге инвестиция тартылады. Елбасы қамқорлық бастамасын қолдап, облыстық көпсалалы балалар ауруханасының базасында оңалту орталығын ашқан үшін әкімге ризашылығын білдірді. Елімізде 2030 жылға қарай жыл сайын 270 мың тонна балық өсіру жоспарланып отыр. Бүгін үкіметте алдағы 10 жылға арналған балық шаруашылығын дамыту бағдарламасын талқылады. Осы жоба аясында жаңа 545 балық өсіру шаруашылығы ашылып, қазіргі 320 шаруашылық өндірістік қуатын толық игере бастайды. Бағдарламаны іске асыру үшін 10 жыл ішінде 345 миллиард теңге инвестиция тарту көзделген. Әрі балық шаруаларын ынталандыру үшін заң өзгертіледі. Балық ішкі тұтыну 2 есе ұлғаяды. Бұдан басқа балық саласын дамыту 50 мыңға дейін жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік бар. Биыл елдегі кәсіпорындарда 1300 жұмысшы өндірістік жарақат алған, оның 185-і қаза тапты, деді Еңбек және халықтық әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов үкімет отырысында. Жұмыс барысында жарақат алу Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Солтүстік Қазақстан және Түркістан облыстарында артқан. Енді үкімет басшысының тапсырмасы бойынша еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау жөніндегі тұжырымдама әзірленбек. Жанжалдар саны 2 есе қысқарды. Ағымдағы жылдың басынан бастап 4,2 миллиард теңге жалақы бойынша берешек өтілді. 31 мың жұмыскердің мүдделері қорғалды. Биыл парламент 100-ден астам заң қабылдады. Оның 30-ға жуығына парламент депутаттары бастамашы болған. Сенаттың бүгінгі жалпы отырысында 5 заң жобасы қаралды. Қашықтан оқыту процесін заңмен бекіту, ветеринария мәселелері туралы заң жобасы пысықталды. Атап айтсақ, мемлекеттік ветеринариялық санитариялық инспекторларды бақылау үшін фото және бейне аппаратураны пайдалануға рұқсат етілмек. Бұл осы саладағы сыбайлас жемқорлықты азайтуға мүмкіндік береді. Бұдан өзге стратегиялық аса маңызды объектілер мен террористік тұрғыда осал нысандарды қорғайтын күзет ұйымдарына лицензиялық іріктеу туралы құжат қаралды. Сонымен қатар, парламент өлім жазасынан бас тарту туралы заңды қабылдады. Өлім жазасын қолдану заңды түрде ресімделген ескертпе болған жағдайда тек соғыс уақытында рұқсат етіледі. Елбасымыз 2003 жылы құқықтық жүйеміз үшін тарихи шешім қабылдап, жазаның бұл түріне мораторий жариялағаны белгілі. Содан бері елімізде бірде-бір өлім жазасы тіркелген жоқ. Қазақстан мемлекет басшысының шешімімен өлім жазасынан бас тартуға бағытталған халықаралық міндеттемеге қосылды. Қазақстан халық партиясының өкілдері еңбек ұжымдарымен кездесуді жалғастыруда. Олар бүгін Көкшетауда болып, Новопек зауытының жұмысшыларымен жүздесті. Кездесуде үгіт-насихат тобының мүшелері партияның негізгі ұстанымдарын, мақсат мүдделерін жеткізді. Саяси ұйым әлеуметтік мәселелерге басымдық береді, денсаулық сақтау саласын жетілдіруді көздейді. Сондай-ақ халықты баспанамен қамту, зейнетақы жүйесін өзгерту, мемлекеттік қызметтің ашықтығын қамтамасыз ету сынды тақырыптарда ой бөлісті. Кездесуге келген жұмысшылар да өздерін алаңдатқан сұрақтарды көтерді. Жанұялары, балалары, немерелері үшін жанашып, олардың білім алу саласында қалай өздерін жоғары білім алуға мүмкіншіліктері қалай пайда болатыны, олардың үйлері,
және өздерінің зейнеткерлікке шыққандағы денсаулықтары қалай болады, медицина саласындағы реформалар туралы көп мәселелерді көтерді. Бұл түсінікті де және бұл біздің бағдарламамыздың ішінде бар. Бұл кәсіпорын полиэтилен қаптарын шығарады, өнімге сұраныс бар. Бірнеше жыл бұрын өндірісті ұлғайтып жаңа цех ашты. Ал жұмысшылар саны 1000-нан асады. Айына, мысалы, біздер бір айына, қазір осы 2020 жылы қаптардан 8-9 миллионға дейін айына шығарамыз. Бигбектерден 250-320 мыңдай айына. Вагонный вкладыш 4-5,5 мыңнан айына шығарамыз біздер. Экспорт біздерде Беларусь, Ресей, Қырғызстан, Украина, Молдова. Кәсіпорын өндірісте озық жаңа құрылғыларды қолданады. Бұл еңбек өнімділігін арттыруға жол ашады. Бүгін кездесуге келген Қазақстанның халық партиясы да өнеркәсіпте заманауи технологияларды кеңінен енгізуді қолдайды. Бұл экономиканың өсуіне қарқын береді. Асима Нұрбайқызы, Ермек Елберген, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алауыл партиясынан депутаттыққа ұсынылған кандидаттар Жамбыл облысында зиялы қауым өкілдерімен кездесті. Онда баспана базынасы, білім беру мен жастардың жұмыссыздығы сынды маңызды мәселелер талқыланды. Шараға еліміздің парламент мәжілісінің депутаттығына кандидаттар Дәурен Қуат пен Ғалым Тасыбеков қатысты. Онда жас отбасыларға тұрғын үй алуға және тұрғын үй жағдайын жақсартуға, ал ауылға көшіп барғандарды жан-жақты қолдау жайы сөз болды. Біз ұлт ретінде ауылдан шыққан ұлтпыз, қазақпыз. Сондықтан әрине ауылға қарызымызды қайтаруымыз керек, ауылдың алдында борышымызды өтеуіміз керек. Ауыл шаруашылығының экономикасы бар, жерді қоныстанып кету сұрақтары бар. Партия өкілдері ауыл жастарының білім грантын мен жұмысқа орналасуына кепілдік беретін ауылдан диплом алу үшін бағдарламасы жайында айтып берді. Сонымен қатар жоғары және орта арнаулы аграрлық оқу орындарының түлектері үшін алғашқы жұмыс орны міндетті квоталау тәжірибесін енгізу де қажет дейді. Бұл мәселелер күн тәртібінде тұр. Сіп жетілді, шешімі бар, оған үкіметтің саяси, экономикалық, әлеуметтік тәуекелі де жетеді, мүмкіндігі де жетеді деп ойлаймын. Кездесуге қатысқан депутаттыққа үміткерлер ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірісімен айналысып жатқан кәсіпорындар мен фермерлерді қолдау мақсатында қосымша құн салығынан босатып, несиелерді арзандатуды көздейтін субсидия жайында тілге тиек етті. Нысаналы ғыл Сәбет Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, ұлттық арна. Бүгін Ақжол партиясының өкілдері Ақтау қаласында бірнеше кәсіпорынның жұмысшыларымен кездесіп, өздерінің ұсыныстарын ортаға салды. Олардың айтуынша, елдегі басқару жүйесі өткір мәселелерді шешуге қауқарсыз. Ақжол партиясының мүшелері құрылыс компаниясы мен сервистік қызмет көрсететін мекеменің жұмысшыларымен кездесті. Олар ұжымның әлеуметтік жағдайымен танысып, партияның ұстанымын жеткізді. Әкім, облыстың әкімі бір партияға болмаса бір шенеунікке ғана қызмет етпеу керек. Ол халыққа қызмет ету керек. Бүгін туған баладан еңкеген шалға дейінгі сол облыстың әкімінің назарында болу керек. Өз сайлап алған әкім болатын болса, халықтың сұрауға да құқы бар. Сондай ақ партиялықтар ауыл аудан әкімдерін сол ауылдан шыққан азаматтардан тағайындауды. Ал эпидемиологиялық жағдай ушыққан кезде көмегін аямаған қарапайым кәсіпкерлерді қолдау ұсынды. Әсіресе ауыл кәсіпкерлері пандемиядан соң ес жиып қайта аяққа тұрғанша оларды барлық салық түрінен босату керек. Өйткені ақжолдықтардың есебі бойынша бүгінде 1 миллион кәсіпкер дағдарысқа ұшырап, 500,000 кәсіпорын жабылып қалды. Еліміздің көркейгенін қалаймыз, байығанын қалаймыз. Таблица Менделеевінің бәрі бар Қазақстанда. Соны дұрыстап елге игеріп пайдалануымыз керек. Осы партияның енді ұсыныстарын, программаларын жүзге асқанын қалай. Саяси науқан кезінде Ақжол партиясының жастары да белсенділік танытты. Олар флешмоб өткізіп, тұрғындарға партияның бағдарламасы жазылған кітапшалар таратты. Партия өкілдері одан әрі ақтаулы кәсіпкерлермен кездесті. Қазір облыс орталығында 37 мыңға жуық бизнес субъектісі бар. Соның 30 мыңнан астамы жұмыс істеп тұр. Асима Нұрбайқызы, Аягөз Оралбайқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Адал партиясының үгіт-насихат тобы алматылық белсенділермен, жас кәсіпкерлермен және стартапшылармен кездесті. Сондай-ақ бірнеше ұйым өкілдері және жарымжан балалардың ата-аналарымен онлайн форматта тілдесіп, түйткілді мәселелерді шешу жолдарын талқылады. Елде мүгедектермен жұмыс істейтін 16 орталықтарында білікті мамандар жеткіліксіз, сондықтан олар тиісті көмекті алмай отыр. Бүгін партия өкілдерімен әңгімелескен ата-аналар осылай деді. Сонымен қатар онлайн жиынға қатысқан мүгедек балалары бар аналарға перзентханаларда психологиялық көмек көрсету жайы талқыланды. Психолог мамандар аналарды қолдап, оларды ерекше бала тәрбиелеуге дағдылау керек дейді. Біз бұл проблемаларды қараусыз қалдырмаймыз, айтылған мәселелердің нақты шешімдерін әзірлейміз дейді адалдықтар. Очень много деток не получают должного.
Мүгедек балалар қазір тиісінше білім ала алмай жүр. Көп жерде спортпен айналысу мүмкіндігі қарастырылмаған. Бассейн, спорт залдары, түрлі секцияларды көбейту керек. Сонымен қатар шығармашылық тұрғыда дамуына да жағдай жоқтан қасы. Сондықтан білім берумен қатар оларды физикалық тұрғыдан да дамытудың жолдарын қарастырған жөн. Бізге тегін ештеңе қажет емес. Мемлекет тарапынан көрсетілетін көмек уақытылы және сапалы болуын сұраймыз. Ал жас кәсіпкерлермен кездесу барысында бизнесті дамыту тетіктері талқыланды. Партия өкілдерін сөзінше, стартап жобаларға өз деңгейінде қолдау көрсетілмейді. Аталған бағытқа назар аударып жастарға мүмкіндік берсек, көптеген игі жобалар жүзеге асады. Многие из них вообще там понятия не имели, сколько. Біз бүгінгі кездесуімізде жастарға біраз мәліметтер бердік. Кейбіреулер тіпті ауданның ауылдың жылдық бюджетін білмейді. Осы ақпаратқа қаныққан олар өз ойларын ортаға салды. Тіпті нақты ұсыныстарды болды. Олардың ұсынысы біз үшін қашанда маңызды. Айта кетейік, Адал партиясынан парламенттің төменгі палатасына 16 үміткер ұсынылған, ал жергілікті мәслихаттарға 537 адам кандидат ретінде тіркелген. Партия шалғай ауылдардағы тұрғындарды жұмыспен қамтуды мақсат етеді. Сондай-ақ бизнес бастауға ниеттілерді қолдамақ, ауыл шаруашылығын кеңінен дамытуды да жоспарлап отыр. Басты мақсатымыз білім беру саласын жандандырып, елдің әл-ауқатын арттыру, дейді партия мүшелері. Нысаналы Ығыл, Нұрхан Нұрланұлы, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна. Әлем бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырған 273086 жағдай тіркелді. Ал елімізде бір тәулікте 739 адамнан вирус анықталды. Атырау облысында 124, Алматы қаласында 80, Нұрсұлтан қаласында 70 адам қауіпті індет жұқтырған. Алматы облысында 66, Қостанай облысында вирус жұқтырудың 61 дерегі тіркелді. Солтүстік Қазақстан облысында 60, Павлодар облысында 58, Ақмола облысында 55 адам вирус жұқтырған. Шығыс Қазақстан облысында 51, Батыс Қазақстан облысында 45 адамнан инфекция анықталды. Қарағанды облысында індет жұқтырғандардың саны 39 адамға жетті. Жамбыл облысында 18, Маңғыстау облысында 4 тұрғын ауру жұқтырған. Түркістан облысында 3, Ақтөбе облысы мен Шымкент қаласының әрқайсысында 2 деректен анықталды. Қызылорда облысында 1 жағдай тіркелді. Дәрігерлер қазақстандықтарды барлық санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтауға шақырады. Маска тағу мен әлеуметтік қашықтық сақтау әлі де өзекті. Вирустың таралуын болдырмау өз қолымызда. Бұл Целиноград ауданында 8 мектеп салынып жатыр. Соның үшеуі жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Қоянды ауылындағы 1200 оқушыға шақталған білім ошағы жаңа жылдан бастап өз жұмысына кіріседі. Осылайша Қояндыдағы үш ауысым мәселесі толығымен шешімін таппақ. Арнайы жұмыс сапарымен барған облыс әкімі Ермек Маржықпаев осы және басқа да оқу ордаларын аралап материалдық техникалық базалармен танысты. Қоянды ауылындағы бұл мектептің құрылысы өткен жылы басталған болатын. Бүгінде нысан оқушылардың сапалы білім алу үшін қажетті құралдармен толық жабдықталған. Мәселен, 6 мультимедиалық, 4 компьютерлік кабинет, 2 спорт зал, 300 оқушы сиятын салтанат зал мен үлкен асханасы бар. Құрылыс жұмыстарына өткен жылы республикалық қазынадан 1,4 миллиард теңге бөлінсе, облыстық бюджеттен 123 миллион теңге қарастырылған. Бұл мектеп бұрынғы Қоянды ескі мектебінің үш ауысымдық мерзімді ауыстыру мақсатында салынып отыр. Қазіргі уақытта бұл мектепте екі ауысымда балалар оқитын болады. Техникалық базасы жақсы қамтамасыз етілген. Барлық компьютерде керек жақтың барлығы жаңа заман талабына сай. Ал Қажымұқан ауылындағы бұл білім ошағы осы жылдың қарашасында пайдалануға берілген. Аталмыш мектеп небәрі 10 айдың ішінде салынған атап өткен жөн. Облыс әкімі Ермек Боранбайұлы құрылыс жұмыстарына жоғары баға беріп, оқу ордасына қосымша мультимедиалық кабинеттер жабдықтау үшін бюджеттен қаржы қарастыратынын жеткізді. Сонымен қатар өңір басшысы келесі жылы атақты палуан Қажымұқан Мұнайтбасовтың 150 жылдық мерейтойы екенін атап өтіп, жоспар құруды тапсырды. Это же главный ауыл, который отмечает. Сонымен қатар аймақ басшысы Қараменді Батыр және Арайлы ауылдарында салынып жатқан мектептердің құрылысымен танысты. Қараменді Батыр ауылындағы білім ошағының құрылысы 90%-ке аяқталған. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында құрылыс жұмыстарына 714 миллион теңге бөлінген.
Аудан бойынша енді 6 мектепте бізде 3 ауысымда оқытылады. Солардың ішінде бірі жаңа өздеріңіз болған Қоянды мектебі, міне 1200 орындық мектеп беріліп жатыр. Оның алдында Қажымұқан ауылында 300 орындық мектеп берілді. Сонымен қоса міне Қараменді ауылында 120 орындық мектеп салынып жатыр. Мынау Арайлы ауылында 300 орындық мектеп. 21-ші жылы Қосшы ауылында 1200 орындық мектеп ашылады. Және 22-ші жылы тағы да 1200 орындық мектеп ашылса, біз аудан бойынша толық Ал Арайлы ауылындағы мектептің құрылысы бақандай 6 жылға созылған. Облыс әкімі мердігер компания жетекшісін қатаң сынға алды. Олардың айтуынша білім ошағы келер жылдың 1-ші ақпанында пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Я 1 февраля приезжаю, школа с мебелью стоит. Договорились? Сапар барысында облыс әкімі Талапкер ауылындағы көкөніс сақтау қоймасында да болды. Жобаны жүзеге асыруға 737 миллион теңге қаржы жұмсалса, оның 600 миллион теңгесі қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында қаржыландырылған. 2022 жылға дейін тағы осындай бір қойма салуды жоспарлап отырмыз. 10 мың тонна көкөніс сиятында етіп, көлемді жасағымыз келді. Ал негізінен өнім көлемін 20 мың тоннаға дейін өсіруді көздеп отырмыз. Жер көлемі де жеткілікті. Қазіргі таңда 5 мың шаршы метр жер теліміміз бар. Целиноград ауданында қазір осындай көкөніс сақтайтын 3 қойма бар. Ал осы жаңа қойма осы жылдың 42 айында пайдалануға берілген. Қазіргі таңда мұнда 5 мың тонна көкөніс бар, соның 4 мың тонна осындай картоп болса 1 мың тонна сәбіз сақталып тұр. Ал қойманың ішкі температурасы 4 градусты құрайды. Көкөніс қоймасын қарап шыққан өңір басшысы алдағы уақытта да қолдау танытатындығын жеткізді. Яғни кәсіп ашып тасын өрге домалатам деген жандарға әркез жағдай жасайтындығын атап өтті. Летом здесь, да, в июне-июле приезжали, когда... Біз сіздерге жазды күні келгенбіз, ол кезде құрылыс жүріп жатқан, біз өзімізге жүктелген міндеттен құтылдық, жол салып бердік, электр желілерін істейміз, оған қаржы бөлінген, біз кәсіп ашып өз жұмысын жандандырам деген кәсіпкерлерге әрқашан қолдау танытамыз, сондықтан жұмыс жасаңыздар. Аталмыш серіктестік елорданың айналасында азық-түлік белдеуін қалыптастыруға үлкен үлес қосуда. Қазіргі таңда мұнда 20-дан астам адам қызмет етеді. Өңір басшысы серіктестіктің алдағы жұмыс жоспарларын тыңдап, өз көмегін аямайтындығына сенім білдірді. Абзал Заматұлы, Бауыржан Смағұлов, Жахангер Мұқамбетов, Көкше ақпарат. Енді ауыр және аса ауыр сыбайлас жемқорлық қылмысын жасап сотталғандар шартты түрде мерзімінен бұрын босатылмайды. 20 желтоқсан күні мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев заңға енгізілген аталмыш өзгерістер мен толықтыруларға қол қойған еді. Жаңа заңның жай жапсарын толығырақ келесі материалдан көріңіздер. Заңға енгізілген жаңа нормалар бойынша енді сыбайлас жемқорлық қылмысы үшін сотталғандар шартты түрде мерзімінен бұрын босамайды. Бірақ қылмыскерлер әлеуметтік осал азаматтар қатарынан болса, немесе ынтымақтастық туралы процестік келісімді орындаса, мерзімінен бұрын босай алады. Ол үшін аталмыш санаттағы қылмыскерлер мемлекетке келтірілген шығынды толық қайтарып, жазаны өтеу кезінде тәртіп бұзбауы тиіс. Мен нақты мысалмен түсіндірейін. Егер бұрын қолданылған заң нормасы бойынша азаматтардың әлеуметтік осал санаттары ауыр сыбайлас жемқорлық қылмысы үшін жаза мерзімінің 3-тен 1-ін өтеп қана шартты түрде босай алатын, енді кемінде жазаның жартысын өтеуі қажет. Ал аса ауыр сыбайлас жемқорлық қылмысын жасағандар бұрын жазаның жартысын өтеп барып босаса, енді 3-тен 2-сін өтеген соң ғана босауға мүмкіндігі бар. Сонымен қатар сыбайлас жемқорлықпен қылмысты болғандарды бірден қауіпсіздігі барынша төмен түзету мекемесіне жіберуге де тыйым салынды. Бұдан былай 50-ден 10 мың айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде пара алғандар мен бергендер жазасын орташа қауіпсіз мекемелерде өтейді. Ал 10 мың айлық есептік көрсеткіштен жоғары мөлшерде пара алып бергендер қауіпсіздігі барынша жоғары мекемелерге жабылады. Бұл жемқорлыққа беріліп келген жеңілдіктерді жоймақ. Заңның тағы бір маңызды тұсы сыбайлас жемқорлыққа жол берген құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен судьялар үшін жаза күшейтілді. Оларға ерекше өкілеттіктер берілгендіктен олардың қылмыс жасауы қоғамдық қауіптің жоғарылауымен сипатталады. Заңсыз сыйақы алушыларға ғана емес, пара берушілер мен парақорлықтағы детальдарға да қатысты жауапкершілік қатаңдатылды. Азаматтар сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің маңыздылығын түсінуі тиіс. Және бұл жаңа түзетулер қоғамда жемқорлыққа мүлдем төзбеуді қалыптастыруға бағытталған. Айсауле Сезбек, Павел Соловьев, Жахангер Махамбетов, Көкше ақпарат.
Ахмола облысында волонтерлар жылының қортындысы айтылды. Быйыл 7000-ға тарта қарияға көмек көрсетілген. 1000-нан астам ауыл оқушыларына ағылшын тілінен тегін оқу курстары ұйымдастырылды. Белсенді азаматтық ұстаным иелері коронавирус инфекциясының таралуымен күреске де елеулі үлес қосты. Ахмола облысында 84 волонтерлық ұйымға 2000-нан астам белсенді азаматтық ұстаным иелері біріккен. Олар әртүрлі бағытта қызмет атқарады. Доброе сердце лидер Кизет волонтерлық ұйымына 400-ге тарта белсенді жас мүше болған. Ұйым жоғалған адамдарды іздестірумен және қайырымдылықпен айналысады. Мы помогли около 6000 человек. Біз 6000 үйгейсіз адамға тамақ үлестіріп, із-түссіз жоғалған 54 адамды таптық. 3 адамды іздестірудеміз. Бұл істе жергілікті әкімдікпен, полиция қызметкерлерімен тығыз байланыста жұмыс істейміз. Ирина тәрізді белсенді жастардың жұмысын облыстық фронт кеңсе үйлестіреді. Ол өз кезегінде республикалық біргеміз штабымен тығыз байланыста қызмет атқарады. Белсенді тұрғындарды қолдау мақсатында облыстық әкімдік тарапынан 73 іс-шара өткізіліпті. Одан бөлек республикалық штаб белгілеген 7 бағыт бойынша жұмыс жүргізілді. Мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде волонтерлік салада Ақмола облысында волонтерлік қызметін рөлін арттыруға және дамытуға бағытталған оқу іс-шараларын ұйымдастыру. Ұйымдастыру 3,5 миллион теңге сомасына лоты іске асырылды. Осы лот шеңберінде 7 волонтерлік бағыт бойынша 145 мың теңгеден 7 грант бөлінді. Облыста білім, сабақтастық, асыл мұра, қамқор, таза әлем, үміт, саулық бағыттары бойынша 600-ге тарта акция іске асырылды. Волонтерлар көмек көрсетуге әрқашан әзір. Белсенді жастардың жұмысын жүйелеу, өзара жедел байланыс орнатуына мүмкіндік ұсыну мақсатында ұялы телефон қосымшасы әзірленген. На сегодняшний день у нас функционирует горячая линия. 50-72-79 жедел желісі қызмет атқарып келді. Төтенше жағдай кезеңінде 109 анықтама желісі іске қосылды. Бізге волонтерлық бағыты бойынша 5000 қоңырау шалынды. Қазіргі таңда мобильді қосымша іске қосылып отыр. Оны телефонға жүктеп, волонтерлық қызметке араласуға қажет болған жағдайда көмек сұрауға болады. Макинск жылу изоляциялау зауыты өнім көлемін жылына 34 мың тоннаға жеткізуді көздеп отыр. Кәсіпорын озық технологиямен жабдықталған. Мамандар құрылыс нарығының қарқынды дамуы жылу изоляциялау бұйымдарына сұранысты арттырады деп отыр. Зауыт өз өнімін Ресей мен Орта Азияға экспорттауда. Жылу изоляциялау бұйымын көпшілік мақтаға балап жатады. Іс жүзінде бұл ерітілген тас минералдар. Макинск жылу изоляциялау зауыты 2017 жылы жұмысын бастады. Бір жыл ішінде өнім өндіру көлемі 5 тоннаға жетті. Отандық нарық үшін маңызы ерек кәсіпорынға былтыр шілде айында Бәйтерек қоры арқылы қомақты инвестиция салынып, нысан қуаты еселенді. 2020 жылы 10 мың тонна өнім шығардық. Оның жалпы құны 1 миллиард 700 миллион теңге. Біздің алдағы мақсатымыз айына 2,5 мың тонна, жылына 34 мың тоннаға жету. Қазіргі таңда Орта Азия нарығын игере бастадық. Өнімімізді Қырғызстан мен Өзбекстанға жөнелтеміз. Көршілес Ресейдің де сұранысы жоғары. Жылу изоляциялау өнімдеріне құрылыс саласында сұраныс жоғары. Зауытта ең озық өндіріс желісі итальяндық Гала механик құрылғылар орнатылған. Ресейлік технологтар көмегімен кәсіпорын жұмысшылары бір жыл бойы біліктілігін арттырып, шетелдік технологияны жетік меңгеріпті. Линия итальянская Гала механик. Мұнда итальяндық Гала механик өндірістік желісі қолданылады. Ол тәулігіне 5 тонна өнім шығаруға қауқарлы. Зауытта 160 адам еңбек етуде. Орташа жалақысы 200 мың теңге. Әзірге шикізаттың басым бөлігін Ресейден тасымалдаймыз. Өндіріс ошағы базальтті толығымен Ақтөбе облысында орналасқан Сарысай кен орнынан алуды жоспарлап отыр. Доломит кені Балқаштан әкелінеді. Көмір коксы мен фенол формальдегид шайыры Ресейден алынады. Кәсіпорын өндіріс қуатын арттыра отырып, отандық шикізатқа толық көшуді көздеп отыр. Ауғанбек Манарбекұлы, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Мал шаруашылығындағы ветеринарлық және санитарлық эпидемиологиялық қауіпсіздік жауапты органдардың үнемі назарында. Мәселен, 90 айында типтік үлгідегі 3 мал қорымының құрылысы аяқталды. Айта кету керек, үй жануарларының өлекселерін жоюға арналған мұндай пункттер соңғы 30 жыл ішінде алғаш рет салынып отыр. Мал қорымдары Біржансал ауданының Макинка, Степняк және Үлгі ауылдарында салынды. Бұл биохимиялық қалдықтар шыңқыры, бруцеллез және сібір жарасы сияқты аурулардың таралуын болдырмау мақсатында пайдаланылады. Келесі жылға тағы да 4 скотомогенник саламыз ба деген жоспарда отырмыз. 20-шы жылы әр районда осындай типтік скотомогенниктер салынады. Осы жобаға биылғы жылы областной бюджеттен 42 миллион бөлінсе, келесі жылы уже 57 миллион
тенге ақша бөлінеді. Ал 23 жылға 230 миллион тенге ақша бөлінеді. Большие проблемы были. Осыған дейін мал өлекселерін жою үлкен мәселе болды. Мал қорымын салғаннан кейін ветеринарлық қауіпсіздік және мал ауруларын таралуы мәселесі күн тәртібінен алынды. Бұл мәселелерге назар аударған үшін облыс басшылығына көп рахмет. Облыста мал қорымдарының қажеттілігі бірнеше жыл бұрын туындаған. Салынған мал қорымдары дезинфекциялық құрал жабдықтарды сақтауға арналған орынмен, арнайы киіммен қамтамасыз етілген. Биохимиялық қалдықтар шыңқырының тереңдігі 10 метр, қабырғалары жылытқыштармен жабылған. Биотермиялық үш шыңқыр салу жобасының жалпы құны 40 миллион теңгеден асады. Строительные работы согласно договору начались. Құрылыс жұмыстары келісімшартқа сәйкес тамыз айының соңында басталды. Келісімшарттың барлық тармақтарын қосқанда бір нысанның құрылысы 11 миллион теңгеге шықты. Барлығы ветеринарлық эпидемиологиялық нормаларға сай. Мал қорымының аумағы 400 шаршы метр. Мұнда биотермиялық шыңқыр бар. Мамандардың айтуынша, мал өлекселерін өртеуге арналған мұндай орындардың болуы ветеринарлық және экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз етудің алғашқы қадамы. Гүлмайдан Нұржанқызы, Аслан Абуталипов, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Еңбек бағдарламасы арқылы мемлекеттік грантқа ие болып, кәсіппен айналысып жатқан тұрғындар қатары көбейіп келеді. Бүгінде жаңа бизнес идеясын жүзеге асыру үшін Зеренді ауданының 65 тұрғыны 36 миллион теңгеден астам қайтарымсыз грант алған. Басым көпшілігі мал шаруашылығы мен қызмет көрсету саласын таңдап отыр. Зеренді ауылының тұрғыны Елена Чекушева бастау бизнес жобасы арқылы кәсіпкерлік негіздерін меңгерген. Оқуын аяқтаған соң мемлекеттік грант иеленіп жеке кәсібін ашты. Бүгінде бьюти студия шағын салонында маникюр жасаумен айналысады. Еңбек бағдарламасы туралы танысымнан естіп білдім. Кейін атамекен кәсіпкерлер палатасына барып, арнайы оқуын оқыдым. Грантқа ие болған соң жұмысыма қажетті құрал жабдықтарды сатып алдым. Осындай мүмкіндік берген үшін мемлекетке көп рахмет. Енді менің көптен бері армандаған өз кәсібім бар. Алдағы уақытта кәсібімді кеңейтіп, басқа қыз келіншектерге маникюр жасауды үйретсем деймін. Қазіргі уақытта Зеренді ауданында өз кәсібін ашқысы келген тұрғындарда 36 миллион теңгеден астам қаражатты құрайтын 65 грант берілді. 48 грант иегері мал шаруашылығы бағытында. 13-ші қызмет көрсету саласы бойынша жұмыс істеп жатыр. Сондай-ақ Ахадыр ауылының тұрғыны Айболат Хайрат та жұмыспен қамту орталығы арқылы 555 мың теңге көлемінде қайтарымсыз грант алып, 2 сауын сыйыр сатып алған. Бүгінде еңбегінің жемісін көріп отыр. Бұл енді менің отбасым, бізде бұл ақтамақ деген дәстүр байланған. Торт, майырымшық, айран барлығы бар. Енді бұл әрине жаңағы мемлекеттің бағдарламасымен 2 сыйыр алып, осы 2 сыйырдың таза өнімі деуге болады. Айта кету керек, 2021 жылға тағы да осындай 45 грант бөлінді. Жалпы сомасы 26 миллион теңгеден асады. Гүлмайдан Нұржанқызы, Анара Султан, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Электр энергетикасы балалар көзімен. Дәл осындай атаумен суретшілер байқауы өтті. Сайысқа жергілікті балғын қылғалам шеберлерімен қоса көршілес солтүстік Қазақстан облысының жас суретшілері де қатысты. Аталмыш байқауды Көкшетау энерго серіктестігі ұйымдастырды. Осындай конкурс сізге, сіздерге барлығыңызға өткізген үшін көп-көп рахмет. Келесіде осындай конкурстар бола берсін. Ерекше форматта өткен байқау оқушылардың көңілінен шыққаны көрініп тұр. Сайыс екі кезеңнен тұрды. Екі айға созылған байқауға 70 жұмыс ұсынылды. Қиялы ұшқыр, ойы жүйрік жас қылғалам шеберлерінің үздік жұмыстары іріктеліп, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Менің әкем немесе анам энергетик номинациясында жүлделі бірінші орынға көкшетаулық Мақсат Кәріпбулаев ие болды. Ал электр энергетикасы балалар көзімен бағытында солтүстік өңірдің суретшісі Нұрлан Шүленбаев бас жүлдені қанжығалады. Серіктестік ұжымы жас қылғалам шеберлеріне шығармашылық табыс тілеп, сәт сапар тіледі. Абзал Заматұлы, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Індет күшейген кезеңнен бастап, кеңейтілген бағдарламаларды қысқартып, шағын топпен ғана жаттығу жасаған гыртасын көтерушілер 2020 жылы әжептәуір спорттық табысқа кенелді. Облыстық және республикалық сайыстар онлайн режимде өтті. Сандықта ауданының жасөспірімдері 2006 жылдан бері гыртасын көтеру спортымен тұрақты айналысып келе жатыр. Осы мерзімде
Сергей Прохоровтың шәкірттері талай-талай биік белестерге қол жеткізді. Гертасын көтеруден Ақмола облысы құрамасының аға бапкері Сергей Прохоров үнемі ізденіс үстінде жүреді. Оның осынау қасиеті коронавирус жайлаған жайсыз кезеңде жүзеге асты. Жаттығуларды бір сәтке де тоқтатпады. Ең бастысы санитарлық талаптарды толық сақтады. В марте началась пандемия, конечно, все было сложно. 2020 жылы біздің спортшылар үшін де оңайға соққан жоқ. Күнтізбесінде тұрған жарыстарға бара алмай қалдық. Оның орнын онлайн режимде толтырдық. Жаз айларында ашық алаңда жаттықтық. Ол өзінің оң нәтижесін беріп, республикалық спартакиадада Ақмола облысының құрамасы екінші орынды жеңіп алды. Біздің мектептің шәкірттері Кошин, Волкова, Кулиш жүлдегер атанды. Жарқайың және Астрахан ауданларының гыртасын көтерушілері де жақсы табыстарға кенеліп келеді. Осы сәтті пайдаланып, барлық спортшыларды жаңа жылмен құттықтаймын. Спорттық биіктерге жете берейік, достар. Әке жолын лайықты жалғастырып жүрген Владимир Прохоров Петровка селосында бапкерлік қызметте. Ол да шәкірттер тәрбиелеуде жақсы нәтижелерге қол жеткізуде. Начал заниматься гиревым спортом в возрасте 12 лет. 12 жасымнан әкемнің қарамағында жаттықтым. Гыртасын көтерумен армрейсингтен Қазақстан Республикасының спорт шеберімен. Мен жаттықтыратын Петровка селосынан болашақта мықты гыртасын көтерушілер шығады деп сенемін. Сандықтау аудандық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде 40-қа жуық ұл қыз гыртасын көтерумен айналысады. Я пришла 2018. Бапкерім Сергей Владимирович Прохоров жаттығу кезінде небір айла тәсілдерді үйретті. Қазір 16 келі гыртасын бірнеше мәрте көтеремін. Барлық спортшыларды жаңа 2021 жылмен құттықтаймын. Оларға спорттық табыс тілеймін. Жылды жемісті әрі жеңісті қорытындылаған сандықтаулы гыртасын көтерушілердің спорттық биіктері әлі алда. Қалымбек Мұхамеджанов, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, арнайы көпші ақпарат спорт үшін сандықтау ауданынан. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.